Ақтөбе облысында АИ 92 маркалы бензиннің небары 5 күнгі жететін қорғана қалды. Бұған дейін тапшылық туралы көп айта бермейтін шенеуніктер қазір мұны ашық айта бастапты. Жанармай тапшылығы Петропавлда да ушығып барады. Өңірлердегі жырғайналған жанармайдың жағдайын біздің тілшілерді біліп қайтты. Ақтөбеде қазмұнайгаз гелу секілді ірі жанармай бекеттерінде сұйық отын талонмен үлестіріліп жатыр. Сондықтан шағын бекеттерде көліктер ұзын сонар кезекке тұруға мәжбүр. Онда да бір қолға бензинді шектеп береді. Көтеріс болуы мүмкін. Бензин жоқ, дүйбей адамды мысалы бәрді таксовать етеді бензин үшін. Бензин құйғысы келеді. Барат бензин жоқ, талон дейді. Жындам-жындам кетеді. Тұрамыз, айдамаймыз машинаны, енді қайтеміз, басқа уақыт жоқ. Қалада жоқ бензин, білмеймін не екенін. Қашан болады білмейміз. Мен өзім ойлаймын, мұнайдың жерін тұрып, мұнайдың жерін тұрғасын, бензин болуы деп ойлаймын. Атқамінерлер отандық мұнай өңдейтін зауыттардың ішкі сұранысты қанағаттандыра алмай отырғандығын айтып, қымбат болса да көршілес Ресейден сатып алуға мәжбүр екендігін жеткізді. Осы 92-ші маркалы бензин бойынша қажетті көлем бөлініп, Ресейден импортталу күтілуде. Осы қыркүйек айына дейін келу жоспарлануда облысқа. Автокөлік жүргізушілерінің сөзінше, Петропавлда да көгілдір отының жағдайы күн санап ушығып барады екен. Өйткені халық көбіне құятын қазмұнайгаз жанар бекеттерінде де әлі де болса АИ 92 мен 95 бензиндері талон арқылы босатылып жатыр. Ал Өскеменде бензиннің тек талонға босатылатынын арнайы тақтайшада жазылып қойғанын жиі кездестіресіз. Мұнда тұрғындар арасында жалпы тыныштық сақталғанымен жүргізушілер наразылығы байқалып қалады. Шымкенттегі жанармай бекеттерінде де АИ 92 маркалы бензин тапшылығы сезіледі. Кейбірі бір көлікке 2000 теңгеге берсе, басқаларында талонмен босатылып жатыр. Тапшылық жоқ деп айта алмаймын, я жетіспеушілік бар. Шын мәнінде де, бірақ өткендегі де емес. Үкімет АИ 92 маркалы бензин тапшылығы алдағы аз ғана мерзімде шешімін табады деп сендірген. Әзірге уәде етілген молшылық ешкімге жеткен жоқ. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдазимов, Руслан Құсайынов, Елмира Ержанова, Индира Кәкімова, Информбюро.